Дүниежүзүлүк үкмөттүк эмес уюмдар күнүн маңгыстаулуктарда атап өттү. Облыс акимы менен өткөн шарага калык калаулары, үкмөттүк эмес уюм өкүлдөрү, мамлекеттик мекеме башчылары катышты. Дөңгөлөк үстөлдө бас коскондор, баштоочу жана кәсибий үкмөттүк эмес уюмдарды колдоо, азаматтык сектор, мамлекеттик органдар арасында әріптестиктин дамытуу жайын сөз этти. Облыста 800-ге жуық үкметтік емес ұйым бар. Оның 120-сы белсенді жұмыс істейді. Осы бағытта азаматты қоғамды дамытудың тұжырымдамасы іске асырылып келеді. Өңірде осыдан 2 жыл бұрын алғаш рет қоғамдық ұйымдардың әлеуетін арттыру мақсатында гранттық қаржыландыру енгізілді. Нәтижесінде кешенді бастамаларды қолдау жолға қойылды. Мәселен, өңірде былтыр 89 әлеуметтік жобаға 639 миллион теңге қаралса, биыл 100 әлеуметтік жобаға 1 миллиард теңге бөлініп отыр. Соңғы 5 жылда әлеуметтік жоба қаржыландыру 5 есе ұлғайған, деді аймақ башысы. Қоғамдағы мәселені қалай шешу керек екені, өздеріңіздің біліктіліктеріңізге, білімдеріңізге, өмірлік кәсіби тәжірибелеріңізге сүйене отырып, ең бастысы азаматтық ұстанымдарыңызға сүйене отырып, соны бастаған боласыңыз. Қазіргі таңда мемлекет тарапынан да сіз атап өткендей қолдаулар бар. Атап айтқанда мәдениет және Ақпарат министрлігінің жанында азаматтық бастамаларды қолдау орталығы бар. Өздеріңіз білесіздер, осыдан бірнеше жыл бұрын үкіметтік емес ұйымдарға жұмысын жүргізу үшін бөлінген қаражаттың барлығын бәсекелестік жоқ, ең басты көрсеткіш бұл төмен баға деп. Бүгінде аймақтағы үкіметтік емес ұйымдар білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау, жастар саясаты, экология, мәдениет және әлеуметтік кәсіпкерлік бойынша жобаларды жүзеге асырып жүр. Соңғы жылдары мемлекеттен қолдау бар. Соның арқасында жобалар сәтті орындалып, өңірдегі өзекті мәселелер оң шешіліп жатыр. Мәселен, жергілікті азаматтық бастамаларды дамыту мен үкіметтік емес ұйымдардың қызметін үйлестіріп жүрген Жібек Ахметова 7 қызметкермен жүйелі жұмыс атқарып жүр. Біздің өңірде үкіметтік емес ұйымдар өте қарқынды дамып келеді. Енді ол мынау күнделікті мен осындай қоғамдық ұйыммен айналысым келеді деген азаматтардың келуінен байқауға болады. Біз енді азаматтық альянс ретінде қоғамдық ұйымдарға, белсенді азаматтарға методикалық консультациялық көмек көрсетеміз. Бізде көп ауыл азаматтар, осы белсенді азаматтар, қоғам белсенділері көп келуде. Үкіметтік емес ұйым ашайық, осындай өз үлесімізді қосқымыз келеді деп көп келіп, соның ішінде ауылдық үкіметтік емес ұйымдар қарқынды дамуда деп айта аламын. Наурызбек Мағдатов 18 жасында Түпқараған жастары деп аталатын ұйым ашуды қолға алған. Мақсаты қоғамда жастардың белсенділігін арттырып, олардың құқықтарын, заңды мүдделерін қорғау. Былтыр аталмыш ұйым үшін ең табысты жыл болды. Олар өңірде жастар тағылымдамасы жобасын іске асырып, белсенді 15 жасты Түркия, Әзербайжан елінде тағылымдамадан өткізді. Осылайша шетелдік серіктестерге қол жеткізе алды. Сонымен басқосуда Наурызбек Мағдатов мерекелік медальмен марапатталды. Дүниежүзілік үкіметтік емес ұйымы қарсаңында мемлекеттік марапатқа ие болып жатыр Маңғыстау облысы мәслихатының атынан. Бұл 10 жылда жасаған біздің әлеуметтік жобаларымыздың және менің командамның нәтижесі деп білемін. Және осы мереке күні барша үкіметтік емес ұйымдарды өз атынан, менің командам атынан шын жүректен құттықтаймын. Осы жылы жас прожект әлеуметтік жобасының қорытынды шарасын жасаймын және біздің бірлестік ешқандай мемлекеттің қаржысынсыз демеушілердің көмегімен жаңа қадам деген әлеуметтік жобасын іске асыруды бастады. Ол өңірдің жас көшбасшыларының әлеуетін арттыратын жоба. Қазіргі уақытта жаңа қадамның әлеуметтік желіде парақшалар ашылып жатыр. Жастар сол парақшаға тіркелсе, алдағы уақытта бізде жастарға арналған өте жақсы жаңалықтар болады сол жобаның аясында. Шара соңында дүниежүзілік үкіметтік емес ұйымдар күніне орай аймақта азаматтық қоғамның дамуына қосқан үлесі үшін медальмен бірқатар азамат марапатталды. Жалпы аймақта қарқынды дамып келе жатқан үкіметтік емес ұйымдар бұл қоғамдық прогрестің қозғаушы күші, оң өзгерістердің локомотиві болып отыр. Гүлайна Мерген, Саламат Қайыпов, Дидар.